радикал топтар көбінесе өздеріне адамдарды тарту үшін маркетинг әдістерін қолданады. Тағы бір әдісі бұл жалпы жаңағы интернет сауда мәселесі. Енді қазір таңда интернет сауда, онлайн сауда сат мәселесі қазір өте өзекті болып тұр. Контент мәселесінде олар өте мұқият келеді. Және ол топ сізге бір қарағанда иманды топ болып көрінуі мүмкін. Ол топтың атауы да сондай болуы мүмкін. 5 пост салатын болса, соның 4-і дұрыс пост болады. Арасында бір пост белгілері болуы мүмкін, деструктивті, радикалды белгілер. Солай сіз аудиториясын үйретеді де. Бір аптада бір пост болса, 3-ші, 4-ші аптада 2 пост болуы мүмкін радикалды. Сонымен сізді өзіне үйретеді де. Жұмақ ананың аяғының астында деген сияқты адамның жүрегін бауыры болатын неше түрлі жақсы фотопосттар болады. Соған қызығады да кіреді. Адамның психологиясына сәйкес адамға жалпы ақпараттық болатын әдістерді сол және радикалды бағыттағы фотопостарға лайк басуыңыз мүмкін де. Болмаса бөлісуіңіз мүмкін. Репост жасауыңыз мүмкін. Ал ертең оның бәрі білесіз, бұның бәрі қылмыстық, болмаса басқа да жауапкершіліктер көзделген. Әлемдегі тренд аудитория жинаудың барлық әдіс тәсілдерін меңгерген, сондықтан мүмкіндігінше сақ болған абзал. Мүмкіндігінше сіз жаңағы ресми түрдегі топтарға кіруіңіз керек. Мысалы, Қазақстан мұсылман діни басқармасы, болмаса басқа да еліміздегі тіркелген діни бірлестіктердің ресми топтарына кіруіңіз керек.